Сәлем достар! Бүгін сіздерге өте әдемі, ерекше дәмді пахлава пирогының рецептісін көрсететін боламын. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Ең алдымен ыдысымызға ұнды салып, оның үстіне сары майды саламыз. Оны крошка болғанша араластырамыз. Одан кейін тұз салып және аз ғана қаймақ салып, барлығын жақсылап араластырамыз. Ең соңына разрыхлитель саламыз. Кейін 2 жұмыртқаның сарысын саламыз, оны да жақсылап араластырамыз. Бізде қолға жабыспайтын песочный тесто дайын болу керек. Кейін грек жаңғағын ыстық суда жуып аламыз. Жуып кептіргеннен кейін духовкада қызып тұрған пешке салып аламыз. Кейін оның әдемілеу түрлерін 50 граммдай бөлек алып қоямыз. Оны біз пирогты әдемілеуге алып қаламыз. Кейін қалған бөліктерін блендерға салып ұсақтап аламыз. Ұсақтап алған орехтің үстіне қант саламыз, одан кейін жұмыртқаның ағын саламыз. Оны да жақсылап араластырамыз. Бұл бізде салмасы болады. Кейін тестімізді 2 бөлікке бөліп, бір бөлігін астына төсейміз. Және де барлық салмасын салып шығып, үстіне екінші бөлігін жұқалап жайып, үстіне төсеп шығамыз. Бұл пирог өте оңай жасалады, әрі дәмді болып шығады. Ерекше әдемі болады. Және де осы видеодағыдай қатты баспай, тек беткі бөлігіне осындай полоскалар салып шығамыз. Және де пирогтың үстіне бір сарыуызды жақсылап жағып шығамыз. Және оның үстіне бана бөлек алып қойған орехтарымызды қойып шығамыз. Дәл видеодағыдай істесеңіздер болғаны. Кейін қызып тұрған пеште қызарғанша пісіріп аламыз. Піскеннен кейін ыстық күйінде үстіне мед жағып шығамыз. Сонымен барлығы дайын. Ас болсын. Жақындарыңызды бізбен бірге қуантыңыздар. Егер видео ұнаған болса, лайк басып каналымызға тіркелуді ұмытпаңыздар.